Не іздедің, сіңілім? Наконец-то свои. Извините, я могу вам чем-то помочь? Мен сені түсініп тұрған жоқпын. Я хочу вам помочь. Түк түсінсем бұйырмас. Қандай кітап іздедің? Вы что, по-русски не понимаете? Жоқ. Сіз сонда орысша білмейсіз бе? Иә, енді мен Қазақстанда тұрамын ғой. Ұлтыңыз орыс, бірақ қазақша сөйлейсіз. Түрім, ұлтым орыс шығар, бірақ жүрегім, жаным қазақ. Мені қонақ қылып, қиын қыстау кезінде пана берген қонақжай, бауырлас елде тұрып, мен қалайша басқа тілде сөйлейін? Странно. А для меня казахский это как-то, ну. Қазақ елінде тұрып, қазақша сөйлемеу, оны жек көрумен тең. Мен түсінбеймін, осы қазақтар неге қазақша сөйлемейді? Сен білесің бе, ондайларды кім дейді? Мәңгүрт дейді. Ал мен өз елімді, қазақ тілімді жанымнан артық ардақтаймын. Вообще-то мен кінәлі емеспін қазақша сөйлей алмағаныма. Сосын орысша оқысаң, мәдениетті боласың. Өйткені бар ғылым тек орысша жазылған ғой.